24 кезе телеарнасында экономика жаңалықтары армысыздар. Forbes журналы әлемдегі ең қымбат брендтерді атады. Бірінші орынға Apple компаниясы жайғасыпты. Басылымның есебі бойынша аталған сауда белгісінің құны 104 миллиард 300 миллион доллар. Екінші орынды еленген Microsoft корпорациясын журналистер екі есе төмен, шамамен 57 миллиард долларға бағалап отыр. Үшінші орында Coca-Cola компаниясы, бұл бренд 25 миллиард долларға бағалануда. Аталған тізімде 4-ші орынға IBM корпорациясы орналасқан, оның құны 51 миллиард доллар. Ал 5-ші орынды 47 миллиард доллармен Google иемденген. Алғашқы ондыққа сондай-ақ тез дайындалатын тағамдар мейрамханасының желісі McDonald's, General Electric корпорациясы, Intel, Samsung және Louis Vuitton сән үйі енген. Англо-голландиялық Royal Dutch Shell компаниясы ақ шәкімшілігіне Аляска жағалауынан солтүстік батысқа қарай 120 шақырым жердегі Чукот теңізінде бұрғылау жұмыстарын жүргізуге өтініш берді. Financial Times басылымының дерегі бойынша Еуроодақтағы ірі энергетикалық топтың өтініші Бергер Данглы деген атаумен белгілі мұнай учаскесіне қатысты. Компания бірнеше жыл бойы осы кен орнында бірқатар геофизикалық жұмыстар жүргізді және бұрғылауға қажетті лицензияға қол жеткізді. Егер ақ шәкімшілігі рұқсат берсе, тиісті жұмыстар алдағы жылдың шілде айында басталады. Басылымның мәліметі бойынша Құрама Штаттар билігінің Арктикада мұнай өндіру бойынша экологиялық нормаларды қатайтуына және мұнайдың кемуіне жол бермейтін жаңа стандартты енгізуіне байланысты жаңа өтініш талап етіліп отыр. Атап өту керек, Royal Dutch Shell өзінің арктикалық жобасына 5 миллиард доллардай жұмсап қойды. Алайда компания бұл аймақты әлі бірде-бір ұңғыма қазған жоқ. Енді отандық бағалық қағаздар нарығына назар аударайық. Қазақстан қор биржасында өткен сауда саттықтан соң мынадай көрсеткішке ие болдық. Премьер-министр Синдзо Абе Жапонияда қатал құрылымдық реформалар жүргізуді қалап отыр. Financial Times басылымы мәлімдегенде Жапон премьері негізінен күріш өндірушілерге мемлекеттік қолдау көрсетуден бас тартуды ұсынды. Бірақ ғаламтордағы дәрі-дәрмек саудасын қадағалау туралы бастаманы қабылдамады. Синдзо Абе басқаратын Жапонияның либералдық демократиялық партиясы мемлекеттің елдегі күріш өндірісін қалыптастыру, сондай-ақ фермерлерге субсидия беруді тоқтату жөніндегі жоспарын қолдады. Дегенмен партияның негізгі қолдаушылары шаруалар. Сонымен қатар Синдзо Абе ақштың бастамасымен құрылғалы отырған транс-тынық мұхиты сауда одағына Жапонияның қосылғанын қалап отыр. Сиам шығанағында суға батып кеткен кеменің иесі Тай елінің Колан Тревел компаниясы зардап шеккен туристер мен қаза тапқандардың туыстарына өтемақы төлеуге уәде берді. Мәлім болғандай, аталған компания қаза тапқан туристердің туыстарына 9,5 мың доллар көлемінде өтемақы төлеуді өз мойнына алыпты. Ал зардап шеккендерге шамамен 3,700 доллардан беріледі. Естеріңізге салсақ, қараша айының ішінде Сиам шығанағында жағалаудан бірнеше шақырым жерде Лан аралынан Паттайяға бағытталған, ең бастысы шетелдік туристерді таситын жолаушылар паромы су түбіне кеткен еді. Құтқару шараларының нәтижесінде жағаға шамамен 200-дей адам шығарылды. Апат салдарынан 6 жолаушы көз жұмып, 20 шақты адам жергілікті ауруханаға жеткізілген. Италияның Верона елді мекенінде қаржы гвардиясының қызметкерлері мультипликациялық кейіпкер Гомер Симпсонның сүйікті сусына Дав сырасын сату секілді құйтырғы әрекетпен пайдаға кенелмек болған алаяқтарды әшкереледі. Өйткені Дафа брендінің тек экранда көрсетілгені болмаса, шынай өмірде бұл сусын аталған сауда белгісінің заңды түрде иесі саналатын Universal киностудиясының ғимаратына ғана сатылады. Полиция қызметкерлері Верона елді мекенінде ерекше сыра сатылып жатыр деген дабыл қағылған соң алаяқтардың жолын кескен. Тексеру барысында бөтелкенің сыртында Гомер Симпсонның суреті басылғаны, Даф сауда белгісі жапсырылғаны, сондай-ақ осы өнімді шығаруға лицензия беретін бренд иесіне сілтеме көрсетілгені анықталды. Тәртіп сақшылары жасанды тауардың 12 мың орамасын тәркіледі. Дистрибьютерлерге қатысты заңсыз импорттау және сатып алушыларды адастырған бұрмаланған өнім сату оқиғасы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бағдарлама соңында Қазақстан Республикасының ұлттық банкі бүгінге белгілеген валюта бағамдарымен таныс болыңыздар. Экономика әлеміндегі басты жаңалықтар осындай, табысыңыз арта түссін, эфирде қайта жүздескенше сау болыңыздар.